Баршаңызға сәлем. Кешкі асқа не дайындауды ойланып отырған болсаңыз, сіздерге ұн қуырдақ тағамын дайындауды кеңес берер едім. Ол өте дәмді және ерекше тағам. Бізге ет, пияз және сәбіз қажет болады. Ең әуелі сәбізімізді палаудға турағандай етіп, жіңішкелеп турап алатын боламыз. Сонан соң пиязды да ұсақтап турайтын боламыз. Мен етті алдын ала турап дайындап қойдым. Менде жылқы еті. Барлық қажет заттарды турап дайындап болғаннан соң қазанымызға май құйып, қатты отта қуыратын боламыз. Ең әуелі етімізді салып, жақсылап қуырамыз. Еттің суы тартылып қуырылғаннан соң үстінен ұсақтап туралған пиязымызды салып, жақсылап араластырып қуыратын боламыз. Бір шай қасық паприка қостым. Ол түс береді және дәм ерекше етеді. Ал енді сол арада қамырын дайындайтын боламыз. Қамырына су, жұмыртқа, тұзды араластырып, үстінен қажетінше ұн салып, қаттылау етіп, қамыр илеп аламыз. Қамырымызды илеп, иіуі қанғанша жақсылап илеп, демалдыруға қойып қоямыз. Міне біздің қамырымыз дайын болды, ал енді бетін жауып қоямыз. Енді етімізге татымына қарай тұз салып, жарты бокал су құйып, бұқтыратын боламыз. Иіуі қанып, дайын болып қалған қамырымызды ұн себе отырып, дөп дөңгелек етіп жайып аламыз. Міне біздің қамырымыз дайын, ал енді осы қамырды төртке бөліп, қызып тұрған пештің табасына салып, екі бетін кептіріп алатын боламыз. Барлық қамырларды осылай жасаймыз. Қамырларымыз кептіріп алғаннан соң тура видеодағыдай орап, кеспе тәріздес етіп кесіп алатын боламыз. Барлық қамырларды осылай кесіп, алдын ала дайындап қойыңыздар. Ал біздің етіміз сол арада бұқтырылып, әдем боп пісіп тұрады. Үстінен ұсақтап туралған сәбізімізді салып, 5 минутқа бұқтыратын боламыз. 5 минут өткен соң кесіп дайындап қойған қамырларымызды еттің үстіне жайып, жарты сағатқа бұқтырамыз. Өзінің буында әдем болып пісетін болады. Міне біздің тамағымыз дайын, өте ерекше, дәмі тілі үйретін тағам. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын!